Қадырлы көрермендер, балауса дарын балдырғандар үшін үнемі ізденіспен арнайы музыка жазатын заманда сазгерлеріміздің бірі хабарымыздың бүгінгі кейіпкері Ермұрат Сүн Мырза. Мен Ахмет Жұбанов атындағы арнаулы музыка мектебінде домбырадан сабақ беремін. Осы сазгер Ермұрат Үсеновтің біздің мектепте балалар шығармаларын көп орындайды. Өте жақсы сүйіп орындайды. Отырмын. Ермұратты көптен білемін. Әлі студенттік кезімізден. Ермұрат екі маман алып кеткен домрамен, домрамен теоретически бізде бар нелер, сабақтар. Содан композитор жолын қуып кетті. Нұрғиса ағамыздан көп үлгі алды, көп білім берді оған Нұрғиса ағамыз. Енді отырар саз оркестр өзінің лабораториясы. Оны вообще бір жақты құнды ұрыды ұрыш қолады. Ағам үйімі тұға болмай тәсілетін үшін, тоғаны үйімі байзи үшін. Thank you.
шүкір алдымызда. Әрине алдымызда ұлы ағаларымыз кеше өтті, композитор. Кеше ғана көз жұмған Нұрғыс ағамыз, Жәмші Әсет ағаларымыз, Қан Төлебаев ағаларымыз, Ахмет Жұбанов аталарымыз осыдан алғаш қабырғасын қалап кетті болады. Дегенмен де бүгін таңда кішкене қынжылтатын нәрсе, біздің ешкімнен кем емес ұлттық ән әуендеріміз аздап бұзылып қарап баратын сияқты, еліктеушілер көп. Мынау мінекей біздің туған жер. Мынау алдыңызды тұрған мінекей құрлық тауы. Неше түрлі кешегі тарихтың куәсі. Атақты шоқан жүрген жерлер. Мына жақта міне біздің атақты мыңжылқы жайлауы. Дөңгелек саздың ар жағында Талды деген, Тасплақ деген жайлаулар болған. Сол Талды деген жерде мен дүниеге келген. Қазір осы ауылда ешкім қалған жоқ, бәрі көшіп кеткен. Ал енді міне туған жерге келіп, міне ата-анамның ортасында отырмын. Әкем Отан соғысының ардагері, Берлиннің түбіне дейін барып қайтқан. Шешем мінекей бүткіл өмірінің бәрін қалқос саппозын берген. Қазір мінекей әкем 85-ге келді, шешем 80-ге келіп қалды. Аман есен әйтеуір осылардың тілеуімен жүріп жатырмыз. Шарапат берсін Мына Жалаулы орталау мектебі еді. Қазір біз биыл бізде өте үлкен қуаныш болып отыр. Мектебіміз орта мектепке айналып отыр. Бұл жөнінде келесі оқу жылында біздің мектебіміздің осы мектептің құрылғанына 70 жыл толу мерейтойын атап өтпек ойымыз бар. Біздің ауылдан осы алтын ұямыздан шыққан профессор, белгілі дәрігер Лебаев Мұқасали ағаны атап кеткім келеді.
Досан Жанботаеваны атап кеткім келеді. Қазақстанға еңбек сіңген құрылысшы Белғожа Юсақанаған айтып кеткім келеді. Осы ауылдан шығып отырған Ермұрат аға, қазір композитор. Ермұрат ағаның көп еңбектерін балаларға үлгі етіп айта аламыз. Осы ауылымыздан шыққан қайраткерлер, еңбек жаңағы өнер қайраткерлері бізге үлгі. Мына келешек ұрпаққа өнеге болады деймін. Енді міне, ендігі жыл 7 жыл толайын деп отырған Жалал орта мектебі, міне орта мектеп болып құтты болсын. Мінекей осы мектепте кезінде мен 10-шы класты бітіргеннен кейін пионер жоты болсын деген. Соны өзім мақтан тұтам осы мектебінде. Қайзылекен есімде жоқ. Марқым бір жағдай әкеміз, қазақтың Төлгелін Роза Тіленіптің бір телевизиядан сөйлеген сөз есімде. Сол кісі айтып отыр еді. Бұл мәдениеті жоқ, өнері жоқ, ел болмайды. Сонда айтып отырған ол кісі айтады, қазір сондай бір композиторлар шығып жүр. Бүгінгі шығарған айтқан өлеңін ертесінде құдай біледі, солардың өздеріңді ұмытып қалатын шығар. Ал енді осы композитор деп айтады. Жасар Мақтаев дейді, Мұқан Төлебаев дейді, ана Шәмші Қалдаяқов дейді, Бақытжан Байқатанов дейді, Әсет Бейсеуов дейді. Бұлардың өмір бойы өлмейтін мұра қазақ. Онысында шындық қойынды. Қазір мінекей еліміз егеменді ел болдық. Өз алдымызға мәдениетіміз бар, өз алдымызға ұлттық дәстүріміз бар. Әрине бәрі бір күнде болмайды, көптеген қиыншылық, жалғыз өнеріміз барлық салаға түсіп жатыр. Бұл бірте-бірте жөніне келетін шығар деп ойлаймыз, ал бірақ өнердің жөні бөлек. Өткенде оның барлығы біз бейнемен құлып қызғандай дегендей, өнерде мәні тура сондай. Өнері болып, бәрі-бір әрбірдің өз дәстүрі. Ал енді мынау Ермұрат ініміз келіп отыр. Ермұраттан екеуміз бір мектепте оқыппыз. Ермұратты мен қай жылдары осы 83-84 жылдары алғаш осы отырар сазы құрылып, Нұрғиса екеуміз өзі бастап, осы біздің ауданды аралаған. Сонда осы Ермұрат бас домбырашы ретінде бірге келді. Ермұратты мен алғаш өнер жолында көргенім сол, содан кейін енді арты концерт болады, артынан кейін әлгі қазақтың бір шәуім шайы бар. Сонда ағамыз жеке үй тігіп кетті, өзімен 3-4 адамды шәкірттер бөлек алып жүрді, соның ішінде міне Ермұрат. Соңғы қарағанда Ермұраттың 9-дегі ауысының мән бергені келешегін көргенді болды ғой деп есептеймін. Мен айтқандай ақ болды, Ермұрат қазір ел танитын үлкен жаңағы белсенді мінекей өнер азаматы болды. Ермұраттың әлі шығартауы биігі алда қазақ халқы үшін осындай азаматтар әлдеқайда керек. Ермұрат деген кешегі осы ауылдағы өскен, мынау бізде міне Жалал дейді, сода бір ауыл шеткейдегі ауылда өмірге келген азамат, жаңа дұрыс Көшкіп атындағы орта мектеп бітіріп, қалған өмірдің барлығы мінекей өзінің жаңағы талабы ізденісінің арқасында мінекей бүгін үлкен ел танитын дәрежеге жетті. Бұл бізге қуанарлық. Енді мынау өнердегі қай жерде болмасын өнер адамдары бар. Біздің ауданда да біз бұған қанша қиын болғанмен көп көңіл бөліп отырамыз. Жігіттердің мектеп оқушыларының жаңағы жарыстарын ұйымдастырамыз, ақындарын жарыстырамыз, ұйымдастырамыз. Қанша қиын болғанын биыл қыста барлық ауылдардың көркемөнерпаздарының жарысын ұйымдастырамыз. Мөлдір ұлағатты дейбізбен көркемөнерпаздардың жарысын ұйымдастырып, оларға сыйлық дайындап. Осы арқылы біз көптеген жаңағы өнер азаматтарын таныдық. Өзіміздің ауылда да жақсы-жақсы жаңағы домбырашылар бар, әншілер бар. Жаңағы өлең шығарып жүрген композитор бар.
атшыңды жартас құрлықтауын. Басында ярыстанның көк жалбарық, төсінде айдың шалқар аққулы күн. Жүр ел күрінбесін кегенге кел, кегенге үшін адамға өзіне Құдайдың берген таланты керек бірінші. Музыкант адам өз табиғатына қарапайым болады. Музыкант адам жүрек таза болады. Ол жағындай біреуге жамандық ойламайды. Жүрек таза болу керек. Құдай берген талант, жүректің тазалығы, оның қарапайымдылығы музыкантқа үлкен қасиет. Ол осы үш қасиетті ұстаған музыкант, ол еңбек. Станиславский айтқан ғой, 5% талант, 95% еңбек деп. Ол айтқанда, ол қаншама талант болғанмен жағында еңбектенбесе, түкте шықпайды одан. Сондықтан ең бірінші, ал біздің ұлттық музыка жанрына келетін болсақ, біздің таланттың бәрі ауылдан шығады. Таланттың бәрі ауылда жатыр. Осы қазірген таланттар, кешегі бір жігіт айтқанда, таланттар ауылдан шығып Парижде өледі десе, енді таланттар ауылда шығып ауылда өледі дегендей. Сен қазір айтқан, бірақ осы сөздің артында үлкен дүние бар. Тазалық керек бірінші, қарапайымдылық музыкантқа. Нұрғисада ағамыз, бүлбүл музыкант, өте қарапайым адам болған, мен оны жақсы білемін. Әр музыканың өзінің дауысы бар. Жаңағы жеңіл эстрадалық рок музыка, жаңағы басқа неше түрлі ағымдардың өзінің дауысы бар. Классикалық музыканың өзінің дауысы бар. Халық музыкасының өзінің дауысы бар. Сондықтан оның бірінен бөліп жарып алмайды, музыканың бәрі керек. Ал енді жаңағы музыка батыс музыкасын дәріптеуде дегенде, ол мысалы батыс музыкасындағы классиктер ол өмір бақи қалады. Классик деген сөз ол үлгілі деген сөз. Мысалы Абай классик. Бетховен, Моцарт классик, олар үлгі деген сөз. Мысалы, біздің енді композиторларымыз, классик композиторларымыз да, Құдайға шүкір, Төлебаев мысалы мінекей. Осындай ұлы тұлғаларымыз классикалық музыканың фундаментін жағы, кірпішін қалаған кісілер. Жағында батыс музыкасын дәріптеу дегенде әрине қазір көп, мүмкіндік көп батыс музыкасын дәріптеуге олардың жағы қолдаушыда, қорғаушыда көп. Сондықтан мүмкін ол айтқан сөзде шындық болуы мүмкін. Бірақ халықтық музыканы оған қарап аз
дамытуға жаңағындай төменірек қарауға болмайды ешқашанда. Ол халықтың музыкасы ешқашанда өнмейді. Ол біздің классикамыз сол, халық күйлері, халық әндері біздің классикамыз сол. Сондықтан біз сол өзіміздің ұлттық классикалық ән күйлерімізден айырмауымыз керек. Ермұрат Үсен қазақ күй өнеріндегі ерекше бір құбылыс деп санауға болатын композитор. Ол дарынды композитор ғана емес, дирижер, әуенші, мелодист және мықты осы ән өнеріндегі соңғы келе жатқан бір таланттарымыздың бірі. Жалпы Ермұраттың ерекшелігі сол Нұрағаңның бүкіл өзінің оркестрге түсіру күйде музыкалық шығармаларды түсіру шеберлігін бірден бір алып қалған тұлға. Сондықтан да ол бүгінгі концертте өзінің барлық шығармашылық мүмкіндігін, шығармашылық биіктігін көрсетті. Ермұраттың бір ерекшелігі тағы да сол ізденістегі. Оның әр дүниесі сол бір-біріне ұқсамайтын дүние. Әрқайсысы өзінше бір жаңалығы бар, ерекшелігі бар. Әуезімен, музыкалық ырғағымен, қуат екпінімен ерекшеленетін дүние. Сонан соң Ермұраттың жалпы соң кезде ән жанрындағы бір жақ жыл ізденісінің өзі, әр әннің өзі бір көктек жұлдыздай жарқырап өзіндік бір құбылыс болып тұратындығы. Ермұрат жөнінде әрине көп дүние айтуға болады. Ол және ұстаз соң кезде шәкірт тәрбиелеп жүр. Шәкірттерінің алды жаңа өнер көрсетті. Ол талантты күйші, композитор. Соның көйін мына партипианалық музыкалық шығармаларға арнап өзіндік музыкалық шығармаларды жаңа партипианаға лайықтап жазған композитор бірнеше және халықтың музыкалық мұраларын насихаттаушы Қожкенің күйін алғаш осы халыққа жеткізушілердің бірі деп айтуға болады. Нұрағаңның көз түрісінде бағасын алған және өзінің барлық ұстаздарын санай берсек барлығы да үлкен айтулы тұлғалар солардың лайықты бағасын алған Ермұрат ән өнерінде, күй өнерінде, жалпы өнер әлемінде өзінің әлде алар бағасын халықтан алады деп ойлаймын. Ешқандай атақтың, абыройдың өзі бірақ мына халықтық шығармалармен қалады деп. Қан Тәңірінің ұлы, Қан Тәңірінің биіктігіндей шығармаларын жасап кетті. Және кеудің өмірді қуанышын тойып атам, көңілімді күн сайын,
көк сағағымдай ойната. Кету үшін бір күні жердің бетін жайната. Жүрегіме тілбеді бұлбұл құстай сайрата. Шіркін ай, шіркін ай, жалт-жұлт етті.